Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Қалайсыңдар? Сендермен бүгін бұл мен, Нұр. Иә, достар, арнада уже қанша уақыт енді білмеймін, бірақ, достар, арнада біраз уақыт бойы видео шықпапты. Енді бүгіндікке біз видео салмақшымыз. Иә, қандай видео, достар? Алдында мен дейтін тек қана күлгін түсті заттармен топ 1 деген жерде, мә, достар, короче, мен бот екенімді көрсетіп қалыппын. Бұл жолы біздер дейтін не істейміз, короче? Ой, блин. Так, короче, бүгіндікке біздер дейтін рейтинг емес, рейтинг ойнамаймыз, мыналарды ашамыз. Короче, қараң, менде осындай бір көк чипті құрттым деген бір видео бар. Ол дейтін енді 40 минуттық, ұзақ, достар. Енді не болса да, бірақ мен дейтін мынау қазір 42 нені құртып, ақша пақша бәрін жинап аламын, короче. И сендер осыны қарап отырыңдар, короче, лайк басып, арнаға тіркеліңдер. Так, енді ыңғайланып отырып алайық енді мына 42-ні айналдыру үшін. Так, отырдық енді. Так, ежедневный выход дегенді аша салайық, не болса да. Так, бір бәле ақша берші, хотя бы ақша берші, родной. У, жақсы болды негізі. Кірмегелі қанша болды, достар? Енді бүйтіп рейтинг ойнап ойнап жинап тастадық. Ал енді біріншісін бісміллә деп айналдырайық. Так, так, төбелес. Бұндайлардың бәрін не істеймін мен? Бәрібір, достар, айналдырып уже алып наборды. Давай, ақша. Ой, так, екі, үш шага вперед. Ой, кетші бар. Так, так, енді, достар, бізге көп ақша жинап алу қажет енді осының арқасында. Енді, так, осыны жауып тастауға да болады енді, мынандайларын кетіріп кетіріп, короче. Так, в бонус. Ой, ё, кетші. Так, айналдырамыз. Опа, ну так, 246. Ё-моё, енді олардың бәрі түкке кететін болды, себебі менде бүкіл набор бар, достар, енді не болса да. Так, енді тағы да айналдырамыз төрттік. Так, үш. Так, достар, енді мен дейтін бұрынғы видеоларда неге даусым шықпай қалады, неге бүйтіп качествосы аздау десеңіздер, себебі менде бір не ақаулар болып жатыр. Қандай ақау десеңіздер, менің телефонымның дауыс, яғни дауыс ұлғайтатын жері ма, қалай еді мынау, короче, громкосы тұратын жері менде құртылып қалды, яғни су кіріп кетті. Оны дейтін дұрыстадық өзіміз енді. О, ақша түсті. Так, енді өзіміз кішкене дұрыстадық, бірақ одан бізде микрофонның ар жағынан вообще дауысымыз шықпайды. Енді мен соны жөндеп және де бір барлығын дұрыстап, бүйтіп рейтингті бүйтіп мықты болып ойнайтын шығармыз деген ойдамын. Так, енді біз өзіміздің видеомызға оралайық. Так, айналдырып жатырмық. Мә, достар, мынаны бітіріп үлгереміз бе? Так, айналдырып жатырмыз. Так, бір жағынан желаниең қашып кетеді, достар, короче, не болса да. Вот, міне, мынаны қараң, мынау дейтін бітпейді, ебай, осы. Так, 321 жинап алғансың ғой, короче, ше, базар жоқ. Маған енді, достар, мынандай лутбокстар қажет. Лутбокстардан енді ақша түсіремін. Так, ойбай. Так, мына жақтарда, ох, ё-моё. Так, вау. Ой, негізі бұл жақтан, достар, ақша да түсуі керек еді. Үш шага вперед. Ай, ё-моё, кете құрсын. Так, а, достар, сосын бізде настройка, настройканы қайтем? А, достар, айтпақшы, біз дейтін қазір тағы да бір челленджді қосқым келіп отыр. Енді ол қандай челлендж десеңдер, мен битва отрядовта, а, то есть ранг отряд па, битва отряд па, так, тоқтаңыздаршы. Ранг отрядта енді бәрі Кронос, маг 7 алып алып, мә, быт қанымызды шығып қойды, достар, енді. Енді, ойбай, ей, мынау не? Жындымаш? А, бәсе, 48 попадание в голову деген несі, қорсоншы. А так өзіміз ғой, так өзіміз, ей, так. Ха. Так өзім көтеремін. Ойбай, ай, ойбай, 68 дегенің нормальный ғой. Айналайын ау. Бірақ енді рангта бір ұтылып бара жатсаң, зажимать етіп кететін кездер де болады енді. Брат, ай, то есть брат деп, достар, енді осы видеода мен түсінбеймін вообще, видео түсірмей жатып мен дейтін тащ етемін. Мына қараңдар енді, тащ етемін. Бүйтіп мына жақта мінекей бір киллмен өліп кеттім, ойбай. Мына жақта енді 7 килл, ебә, мына намыстанып. Мына жақта 4 килл. Так, енді бұл жақта айтпай ақ қояйық. Так, енді достар, біз жаңағы битва ойнаймыз ба? Давай, достар, енді битва тез бітеді ғой енді, давай. А то база жоқ, ранг ойнайтын едім да. Давай, біз или тренировка ойнаймыз. Тренировка. А, бірақ қойшы. Давай, кеттік, достар. Бұл жерде енді, достар, менің дауысым естілмей де қалуы мүмкін. Енді, короче, осындай бүйтіп колонканы бүйтіп теле қолым басып қалады, сосын дауысым естілмей қалады. Так, видео жүріп жатыр ғой, иә? Так, уже 6 минут болыпты. Вот, әне қараң, Кронос қой сол. Хе-хе. Маған ай, то есть байт істеп жүрген ғой. Бұнды ма? Бұнды ма мыналар, ей? Бұның ар жақта шын адамдар жүрген сияқты. First blood. Давай, қалдыр. Kill. Мә. Рандом болса рандом шығар. Не болса да әйтеуір өлтірдік. Шығатын жағы қаяқта еді? Так. Дигл алайық қазір де. Бүйтіп, достар, енді мен дейтін ана комментарияларымды қарап отырсам, бүйтіп қолдайтындар да бар, бүйтіп хейт етпейді, бірақ ақ түстіге топыралшы деп жазыпты Ырысбек. Ырысбек деген бала, келесі видеода мен ақ түсті заттармен топыралуға тырысатын боламын. First blood. Double kill. Не қылды ма? Ойбай, тісіне диглға ақша жинап тұр ғой. Жарайды енді, достар, төртінші, үшінші каткаларда оружиемен атсам. А, достар, енді сол Ырысбек, Ырысбек деген бала маған дейтін енді бір болмайтын бір нәрсе жазып кетіпті. Енді бүйтіп оқыдым, жауап та қайтарған болатынмын. Жақсы. Енді топ ақ түстілермен алуға тырысамын. Так. А, ой. First blood. Опа-на. А, крыса! Double kill. Так, енді, достар, енді рангты айтпай ақ қояйын. Енді рангта бәрі осындай енді. Ну, енді өйтіп тұрып алып нервқа тиетіндер де бар ғой. Емә, аш Кроносқа сеніп алғандар ғой барлығы ше. Енді өзіңде Кронос шығып қойғаннан кейін енді сезіне алмайсың, короче. Сондай, так. М5 ұстап алыпты өзінше. Так, зажим ішіп тұрған ғой. Так. Опа-на, алды оружие аламыз қазір. Так, стену саламыз. Броня тастаңдаршы. Так. First blood. Шаш айналайын. Кәдімгі, достар, енді көріп тұрсыздар енді қалай зажимать етіп жатырғанын енді, емі. Так, телефоным шайып жатыр ғой, не болды? Да, е, жеге бір катка алыңдар, ә, бізден ау. Бұлар боттар ғой. Ой, ой. Давай, с вектором зажай. Хорош. Дәрі қолданып жатыр ғой деймін да анау. Бірақ не получилось, не фартануло. Иә, менде жоқ М40, мына байқұста бар ғой. Ибай. Ау, дұрыс. Так, енді мынау кісі досымыз дейтін зажиммен алып тастады. Базар жоқ. Так, достар, енді сендермен бүгін болған бұл мен Нұр. Так, так, әлі әзір аяқтамаймын да. Так. Опа, мына 50 теңге алып алғансың ғой. Жатып, жатып, так. Ойбай, достар. 13,5 минут болып кетті ғой да. Достар, енді сендермен бүгін болған бұл мен Нұр. Жақсы, сау, саламатта болыңдар. Давайте.